Жаслен жастарды жарқын істерге жұмылдыру мектебіне айналды. Бағдарламаның басты мақсаты қоршаған ортаның тазалығын сақтап жасыл желекке айналдыру. Сол арқылы отанды сүйеуге, табиғатты аялауға үйрету. Оралды жаслелдіктер республика бойынша алдыңғы орында келеді. Мәселен, жайық тобының құрамында 40 студент бар. Олар бүгін жеңіс алаңындағы көп жылдық гүлдерді күту шараларына жұмылдырылды. Бір ай көлемінде қыздар көгалдандыру болғанда, оның ішінде әртүрлі жұмыстар, берілген жұмыстарды атқаратын боламыз. Бүгінгі күн Стеллада тазалы жұмыстарын атқарумен айналысады. Біздер әртүрлі курстың қыздары, әртүрлі мамандықта оқитын қыздар. Айта кеткен жөн, жас жұмысшыларға еңбек шарты мен жұмыс тәртібі түсіндіріліп, еңбек формасы тапсырылды. Енді олар бекітілген бағыт бойынша бөлініп, өз жұмыстарына кірісті. Күні бүгін 338 жас жұмысқа араласуда. 75-і қалада жұмыс атқарып жатыр. Яғни қалғандары аудандық деңгейде жұмыстарын бастап жатыр. Яғни биылғы жылы жалақылары 55 мың 65 мың арасында жуығында жүйеге асырады. Және қосымша жұмыс берушілердің берілетін қосымша жалақылары болды. Әрқайсысы 60 мың теңге көлемінде жалақы алады. Жұмыс күні дүйсенбі мен жұма аралығында. Жастар жылы аясында қосымша жұмыс берушілер есебінен қаражат та қарастырылған. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жабар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.